Енді кезіндегі Абузар Ғаффари мысалы, оқсы керемет сахаба болды. Оқсын кезінде бір оқиға болды. Бір адам не істеді? Үлкен керуенмен бір ауылдың ішіне өтіп атты да. Сол кезде бір түйесі не істеді? Босанып кетіп, ана егінде түсіп, егіншіні егін майқандап атты. Сол кезде жаңағы егінші енді оңай нәрсе емес қой, ол егін қалай жеткізген. Ол ашуланып таспен ұрған кезде түйе өліп қалады да, басынан тиіп. Сол заматы түйенің егесі ұйқысына оянып кетіп көріп қалады соны. Содан не істеді? Бұл ақыл жоқ қой бұда. Сон ұрасың ба солай, ақыл түсініп тұр дейсің ба деп тасты алып өзіне лақтырғанда ол да өліп қалады да, ол да басынан тиіп. Сонымен не болды шариғат бойынша? Бұл халифа Омардың кезінде болған оқиға. Ол кісі халифа. Енді шариғат бойынша адамды өлтіргеннен кейін оның қанға қан, жанға жан деген нәрсе бар. Оның екі баласы келеді де әкесінің қанын сұрайды халифадан. Мына әкеміз ұрып өлтірді мынау. Сонымен нені қылды? Өлтіргеннен кейін өлтіру керек оны. Қанын сұрап тұр, оны кешіріп тұрған жоқ. Кешірсе не болады? Жүз түйе құнын төленеді. Бәрібір кешіргеннің өзіне. Оның әкесінің қанын сұрап тұр. Сол кезде жаңағы әлгі өлтіріп қойған кісі не істеді? Екі күн уақыт сұрайды. Маған екі күн уақыт берсеңіз, екі күннен кейін келем, сосын мені өлтіре беріңіздер дейді. Сонда айтады халифа, енді біз сені танымаймыз ғой, сен өз басқа жақтың адамысың, біздің ауылдан өтіп бара жаттың да, мына кісіні өлтірдің. Бір адам сенің орныңа кепілдікке қасын дейді. Ондай болса, біз сені жіберейік, бірақ бір адам кепіл болып қасын. Сен келмесең не болады? Оны өлтіреміз деген сөз де. Бір адам өлу керек қой, ана қанын сұрап тұр ғой әкесінің. Сонымен жаңағы жігіт не істеді? Қара құрым жиналып тұрған адамның ішін аралайды да. Аралап жүріп бір адамды табады. Осы маған кепіл болады дейді жаңағы. Ол Абузар Ғаффари деген сахаба еді. Абузар, сен кепіл боласың ба мына адамға дейді. Иә, кепіл боламын дейді жаңағы. Онда сен жүре бер дейді. Сонымен не істейді? Жаңағы жігіт жүріп кетеді. Абузар қалды. Сол жердің адамы. Бір күн өтеді. Екінші күн түс ауып жатыр. Ана жігіт әлі келмей жатыр. Екі күнге уақыт сұраған. Абузарға келіп айтады, Абузар, ана жігіт танитын ба едің сен дейді. Жоқ, танымаймын дейді. Сен танымайтын біреуге кепіл болдың ба? Иә дейді. Ол келмесе сені өлтіретінімізді білесің бе дейді. Иә дейді. Не үшін олай кепіл болдың танымайтын адамға деген кезде ол жігіт не деп айтты сахаба? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тірі кезінде мұсылмандар бір біріне сенетін еді. Олар кепілдікке өтетін еді. Қазір мен кепілдікке өтпеймін, бұл жігіт танымаймын десем адамдар айтпайды ма деді? Кәпірлер айтпайды ма? Мұхаммед тірі кезінде мұсылмандар бір біріне сенетін еді, өмірден өтіп еді енді бір біріне сенбейтін бопты бұлар деп айтпайды ма деді. Сол үшін мен оған кепіл болып сендім деді сөзіне. Сонымен жаңағы күн бата жатқан кезде жаңағы жігіт әрең үлгеріп келеді. Халықтың бәрі жаңағы күтіп жатыр, не болады екен деп. Жаңағы жігіт келеді. Екі күн уақыт не үшін сұрағаның дейді одан. Ол айтады, мен өзі екі қызым бар дейді. Мен бүкіл жинаған тиген терген алтындарымның барлығын жердің астына көміп қойғам, ешкім білмейді дейді да. Сол алтындарымды қазып алып қыздарыма беріп келдім дейді жаңа. Мына жақсылыққа жаратыңдар. Мен жиған тергенім осы, мен олды өлтірілейін деп жатырмын, мен біреуді өлтіріп қойдым дейді. Сол қайырласып келген екен. Екі күн уақыт соған кеткен екен. Сонда жаңа жігіттен сұрады, сені өлтіретінін біліп тұрып мына Абуза сені танымайды да екен. Сен келмей қойсаң біз сені қақтан табу керек екенін білмейтін едік қой дейді. Не үшін келдің дейді. Сонда ол жігіт не деп айтты? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тірі кезінде мұсылмандар уәде берсе уәдесінде тұратын еді. Мен қазір уәде беріп екі күнде келемін деп келмей кетіп қалсам кәпірлер айтпайды ма енді? Мұсылмандар енді бір біріне уәде берсе уәдесінде тұрмайтын бопты деп айтпайды ма деді. Мен сол үшін уәдемді тұрып келдім деді. Өлтіретінін біліп тұрсам да деді. Сонда жаңа әкесінің қанын сұрап тұрған екі баласы не істейді? Болды, біз бұл кісіні кешірдік деді.
Әкемізді қан талап етпейміз болды деді. Ол екеуінен сұрады. Халифа Омар сұрап отыр барлығынан. Не үшін кешірдіңдер енді деген еді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям тірі кезінде мұсылмандар бір-біріміз кешіретін едік қой біз деді. Қазір біз кешірмесек, енді кәпірлер айтады ғой, мұсылмандар бір-бірін кешірмейтін болыпты деп айтады ғой деді. Сол үшін біз әкемізді өлтіріп тұрған кісіні де біз кештік деді. Сөйтіп не істеді? Осы үш қасиет, мұсылмандардың бойындағы үш қасиет пайғамбар сәлем кезіндегі көрінді де бір оқиғадан. Бұл қасиеттер бізге аманат. Әрбір мұсылманмын деген адам бойында уәдеде тұру, аманатты уәде, бірінші уәде берді, уәдеде тұрады. Екінші бір адамға не істеді ма? Сеніп, сенім деген нәрсе. Сенді ма? Оны сенім ақтау. Үшінші кешіру деген нәрселер біздерге аманат болып қалған нәрсе. Жарайды, мына заманда біреу-біреу алдап жатқан шығар, алаяқ болып жатқан шығар. Ешкім ешкім сенбей жатқан шығар, бірақ біз сенейік. Ол мұсылмандық бойымыздағы қасиет қалу керек бізде. Уәде бердік пе? Уәдеде тұрайық. Бұл әрбір мен мұсылманмын деген адам бойындағы болу керек болған жақсы сипаттар. Пайғамбардың не көрді, сахабалар сол нәрсені бізге жеткізді. Сахабалардан кейін олардың табиин шәкірттері, олар дінді осылай бізге жеткізіп келді. Бұл ислам дініне біздің бабаларымыз кіргеннен кейін не істеген жоқ, қалыс қалған жоқ. Ислам дінінен ойып алатын орны бар бабаларымыздың. Олардың тарихтарында да ойып алатын орындары, мысалы айтып кететін болсақ, мына Шыңғыс хан үлкен қолмен не істемекші болды, әскерменен Меккені алмақшы болды. Үлкен әскер тартты. Сол кезде біздің осы бабаларымыздың ішіндегі осы Сұлтан Бейбарыс бабамыз кімге? Құлақты ханға хат жазған. Сен мұсылмансың, Алланың үйін қағбаны алып қалу сен мен менің екеуміздің міндетіміз. Сен әскер тартып шық, мен әскер тартып шығайын. Екеуміз мына тоқтатайық деді. Ешқандай араб тайпасы тойтарыс бере алмай жатқан Шыңғыс хан әскерін тоқтатайық деді. Ол хаты әлі сақталып тұр қазір, жазған ол кісінің хаты. Сөйтіп екеуі не істеді? Екі жақта әскер тартып шықты. Әскер тартып шығып, Шыңғыс ханның кетіп бара жатқан әскерін екі жағынан екеуі соққы беріп, бұтын шығарып, аманап қалған Меккені. Қағбаны аманап қалған. Ол ешқандай араб оны жоққа шығара алмайды, тарихынан ойып орын алған. Сол жұмада не істеді? Меккеде, Мәдинада, Әл-Ақсада үш киелі мешітте жұма намаздан кейін бабаларымызға дұға қылған. Ол нәрсе тарихтан ойып алатын орындары бар. Біздің бабаларымыз ислам дінін қабылдады ма? Ынтышынысымен қабылдады. Жай ғана ауызбен ғана емес, ынтышынысымен қабылдады. Кезіндегі мына Өзбекстанға төрт Құранның біреуі тұр ғой қазір Өзбекстанда. Сол біздің жерімізден өткен. Сол жерімізден өткен кезде пойыз жолының түбіне келіп бабаларымыз тік тұрды, күтіп тұрды. Не үшін жиналып тұрсыңдар деген кезде Алланың сөзі мына жерден өтіп жатыр деді. Құран өтіп жатыр. Төрт кітап болса, Осман сахаба жазғызған. Соның біреуі өтіп жатты. Соны құрметтеп солай. Алланың сөзін, Құранды солай құрметтеді біздің бабаларымыз. Сол үшін біздің бабаларымызды ол арабтар ерекше тарихтарына жазып қойған, құрметтейді, ой болатын орны бар. Сол Бейбарыс атамыздың ашып кеткен медресе тұра қазір университет болып тұр мысалы Египетте 2 миллион студент оқиды. Сол секілді Құнанбай атамыз жаңа айтып кетті. Құнанбай атамыздың өзі қажылыққа барып, малын айдап барды. 2 жыл жол кетеді барылдың өзіне. 2 жыл және қайту жолы бар да оның. Қайласып кететіндер сол еді ғой жаңа. Малын айдап барды. Сол жерден жер сатып алып қонақ үй салғызған. Меккеге барғандар тегін тұрсын деп. Қажылыққа барғандар. Сөйтіп бұл іссірдің кезінде олар не істеді? Оны бұзу керек болды да, себебі қағбан кеңейіп, мешітті кеңейді, адам сыймай жатты. Олар хат жіберген негізі. Құнанбай деген адам бар ма сендерде? Оның мешітін, оны үйін біз мешітке қосып жіберу керек болып жатырмыз, басқа жерден сап береміз деген. Ондай адам бізде жоқ деген, сонымен не істеді? Олар оны бұзып тастады. Сөйтті да, қазір Меккенің несіне кіріп кетті, қағбаның шекарасына. Яғни өте жақын жерден алған екен да ол кісі.
Мен биздин бабаларыбыз динге кирген кезде солай болду. Өзүнүн септигин тийгизди. Энди сол үчүн мына кээбир мешиттерге барып жатırmız, Алла разы болсун, жаштар уюмдашып жаткандар. Жаштар көбүнесе уюмдашып, өздөрү сөздөр чакырып, вагыздар уюмдаштырып жатыр экен. Жа мешиттин ай нерсесин степ берип жаткан, жа бирөлөр басып алдында бастармас деп берип жатır. Бирөлөр төпү болсу деп аткандарды көрүп жатırmız мешиттерине жакшылык жасап жатır. Ол жерде ақсақалдардың септігі бар негізі. Ол жастар тәрбиелеген сіздер ғой негізі. Сіздердің тәрбиелеріңізді алды, сіздердің дұғаларыңыздан көгеріп отыр. Сіздің соның арқасында ол сіздің Аллах Тағала жақсылығыңыз үшін ұрпағыңыздан шығарып отыр да дінге жанасырларды. Сол үшін бір игі амалды бір адам істеп жатса, ол жайдан жай істеп жатқан жоқ, ол игі амалды. Алла Тағала оны таңдап алды. Оны таңдады, сол игі амалда оға нәсіп етті, сіз сол адам соны істеді. Өзіңіз ақшасы тасып атырып, соны істей салды деген нәрсе емес, мешіт сала салды әшейін әшейін деген нәрсе емес. Жайдан жай қажылыққа бара салды деген сөз емес. Аллах Тағала оны қонақ қып шақырды, қажылыққа барды. Неше миллиард ақшалары барлар бар, барамай жүргендер бар, мысалы нәсіп болмайды. Ақшасы жоқ болса да барып келетқандар бар. Аллах Тағала оны шақырды, қонақ қылды, ол дұға қып, өзі сұрады Алладан. Сол үшін кезіндегі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям кезіндегі сахабалар қалай құштар болды дінге. Сол нәрселер адамдардың бір ғалым адамнан сұрайды, сіз қалай ғалым болдыңыз дейді. Мен әкем себепкер болды дейді жа. А сіздің әкеңіз ғалым адам ба дейді? Жоқ дейді. Мен әкем тәтті нәрселер сататын адам дейді. Тәтті нәрселер сатады. Ол кісі барып ана ілімді ұстаздарға барып, ғалымдарға барып, тәттісін беріп дұға қылдыратын еді дейді жаңағы. Менің ұрпағымнан бір ғалым шықсыншы деп дұға қылдырады екен да. Олар дұға қылады екен. Сөйтіп Алланың қалауыменен мен сол әкемнің арқасында осы дәрежеге жеттім дейді да. Әкем сол ғалымдардың аралап жүріп дұғасын алатын еді дейді. Міне сол секілді бір адам бір жақсылық істеп жатса, ол Алланың қалауымен болды. Ол нәсіп етті оған ол жақсылықты. Ештен ешқана адам өзіне өзі бір жақсылық істей салмайды. Не оның ата бабасының дұғалары қабыл болды, оның әкесінің дұғасы қабыл болды. Аллах Тағала оны нәсіп етті оны. Өзі ықыласты болды. Ықыласына қарай берді Аллах Тағала. Енді біз білейік, бір игі амал істесек, ол игі амалымыз кіші болса да, үлкен болса да, біз ықыласты істейтін болсақ, Аллах Тағала оны арттырады. Үлкен жақсылық істеп тұр, бірақ оны ішімізде бірақ біз кіші азғын нәрсе істедім бұл деп санайтын болсақ, кішірейе беретін болсақ, Алланың алдына үлкейе береді екен. Ал кішкене бір жақсылық істеп, үлкен жақсылық істедім дей беретін болсақ, ол кішірейе береді екен ол. Сол үшін қанша үлкен жақсылық істесек те, бұл еш нәрсе емес. Алла жолына істеген жақсылықтардың алдында еш нәрсе емес. Кішкентай нәрсе істедім деген адам өзіне осы нәрсені ұқтыратын болса, сіңдіретін болса, Алланың алдында ол үлкен нәрсеге айланады екен. Ол ықыласты істейді ол нәрсені. Мысалы мына хадисті бұрын түсінбеген едік біз. Жас кезімізде мешітте болдық қой жаңағы. Оң қолың берген садақаның сол қолын көрмесін деген хадисті білесіздер ғой. Садақаның ең жақсы оң қолың берген садақаның сол қолын көрмеген деген хадисті білесіздер ғой. Осыны мен өзім садақа берген кезде оң қолыммен бе сол қолды тығып тұратынмын дейді арқаға да. Сол имамнан естігем ол хадистерді жұмадан. Сөйтсем ол жердегі мақсат ол тығып тұру емес екен ғой қолды. Ол жарияламау екен да. Берген садақаңды жасырын істе деген сөз екен да. А мен оны сол қолымды тығып жүрмін да жаңа арқама. Сол секілді ол асырдың маңында келген хадис қой. Қанша біз жасырын болатын болса жақсылығымыз, сонша Алланың алдында көбейе береді екен. Ал енді күнә оның тескерісі болу керек. Бір адам кішкентай күнә істеп қойса да үлкен күнә істедім мен деп өкіну керек та. Солай өкіну керек. Міне үлкен күнә істедім мен Алланың алдында деп өкіну үлкен болу керек оның. Кішкентай күнә ғой деп ол кішкентай күнә, ол күнәні кіші санайтын болса Алланың алдында үлкейіп кетеді деген ол күнә. Ал үлкен күнә болып тұрса да, кіші күнә болып тұрса да үлкен күнә істедім мен деп өкінетін болса Алланың алдында азаяды екен да ол күнә. Сол үшін ол ғалымдарымыз біздерге ықыласты осылай үйретті.
Мысалы, мешітке келіп намаз оқудың абзалдығын білесіздер ғой, 27 есе екендігін, иә? Ал енді жамағаттың намазының мысалы бір ерекшелігі одан бөлек. Бір адамның намазы қабыл болса, бүкіл намаз қабыл болады. Мешіт жамағатпен оқыған кезде бір адамдық ықласпен оқып бір адам қабыл болса, бүкіл намаз қабыл болады мешіттің ішіндегі. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бір күні уағыз айтып отырған кезінде үш адам кіріп келеді мешітке. Біреуі қайтып шығып кетеді. Екінші біреуі келеді де сығылысып отырады адамдардың арасына. Екіншісі сыртынан қарап отырады адамдарды мазаламайын деп. Үшіншісі қарайды да шығып кетеді. Сөйтіп пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям дейді, мына үш адамның оқиғасын айтып берейін бе не болғанын мына жерде деді. Аллаһ елшісі айтыңыз деді. Сол кезде не деп айтты? Араларын келіп сығылысып отқан адамның Аллаһ тағала күнәсін кешірді деді. Уағыз тыңдауға келіп. Ал сендерді мазаламайын деп сырттан қарап отырған екіншісінің Аллаһ тағала күнәсін кешірмеуге ұялды деді. Яғни ол да күнәсі кешірілді. Ана қарап кетіп қалған адамды Аллаһ тағала жүзі көрді одан деді. Кірмей кетіп қалған адамы Аллаһ тағала оның жүзі ол бет бұрылып кетіп қалды ғой. Аллаһ тағала одан бет бұрды деді. Міне сол үшін мынандай уағызға, насихатқа, естуге Аллаһ тағала сіздерді нәсіп етіп жатыр мына жерде. Сөйтіп келдіңіздер да. Қолым болса келе салам деген нәрсе емес, нәсіп етті сізге Аллаһ тағала. Сізбен бізге қарағанда да қолы бос адамдар бар, келе алмай жатқан. Нәсіп болған жоқ оған. Сол үшін біз осылай түсінейік ол нәрсені. Ол халахатул ілім дейді. Ілім алу деген нәрсе бұл жерде. Сіздер білмеген нәрселерін біліп жатырсыздар. Мен өзім мойнымнан құтылып жатырмын. Айту менің парызым. Кім жасырып қалады екен білген нәрсесін? Оттан болған жүгенмен жүгенденеді деді ғой қияметте. Білген нәрсемді мен сіздерге айтуға мен міндетім ол. Мен жасырып қалуға ақым жоқ ол нәрселер. Не оқыдым 9 жылдың ішінде оны сізге айту міндетім болады. Ал енді біз білеміз пайғамбарларды, олардың саны 124 мың деген риуаяттар келді ғой. Естіген шығарсыздар 124 мың пайғамбар келгенін. Екінші аятта Аллаһ тағала не деді? Қауымдарға біз ескертуші жібермей, қашан жібермейінше оларға біз азап түсірмейміз деді. Қандай да бір қауым болған болса, тайпа, ру, бөлек ел мемлекеттер кезіндегі мысалы, олардың бәріне пайғамбар жіберілді, ескертуші келді, ескертті оларды. Ей, мына тура жол мынау. Нәрсені істемеңдер. Құдай біреу ақ. Көп құдай деген жоқ деп ескертуші келді. Оған бойсынбағаннан кейін барып оларға Аллаһ тағала не істеді? Азап жіберді. Ол аятта келді. Сол үшін бізде бір кезінде сақтардың кезінде тайпа-тайпа болдық мысалы. Біз де солардың біреуінде болдық. Бізге де келгенде пайғамбар демек. Аятта жалпы келіп тұр. Қандық кез келген қауымға біз ескертуші жібермейінше оларға азап түсірмейміз. Бізге ескертуші келген. 124 мың пайғамбар ол сол қауымдарға. Ал енді Мұхаммед пайғамбар бүкіл қауымға бірақ түсті енді. Бірінші бәріне біреу-біреуден түсіріп келді. Ол еврей болсын барлығына түсті. Қай ұлт болсын барлығына түсіп келді. Сөйтті де Мұхаммед пайғамбар бүкіліне бірақ түсті енді. Ең соңғы пайғамбармын деп айтқан соң ең соңында келдім. Арқасында мөрді сол еді печаты. Пайғамбарлықтың печаты болды. Ол соңғысы деген сөз. Одан кейін пайғамбар жоқ. Ал енді ол пайғамбарлар өз мақсатына жете алмады да барлығы. 100% жеткізе алмады. Алланың шариғатын жер бетіне 100% жүргізе алмады. Мысалы өздеріне түскен Нұх пайғамбардың оқиғасын білесіздер. Оларға қанша 950 жыл уағыздады. Пайғамбар болғаннан кейін ғой. Оған дейін қанша өмір сүргенін білмейміз. Сонда да аз адам ғана оның дінін қабылдады. Көпшілігі қабылдаған жоқ. Ақырын топан су алды. Сол секілді әрқайсысына пайғамбар жіберіп отырды. Ескертуші келді. Ондан кейін бағынбағаннан кейін оларға Аллаһ тағала азабын жіберді. Ескертуші жібермей бірден азап жіберген емес Аллаһ тағала. Енді мынандай сұрақтар қойылады. Аллаһ тағала біздің тағдырымызға мұсылман деп жазды. Сөйтіп бізді жәннаты қылды. Мұсылмандар жәннатқа кіреді деп тұр ғой. Иманы болғаннан кейін
бөлінетін ары қарай білесіздер енді ана таразға салынған кезде оның күнәсі басып кетсе бірақ мұсылман бола тұра не Аллаһ оны кешіріп жібереді мүмкін қаласа немесе күнәсіне сай дозаққа кіріп бірақ мәңгі қалмайды ол қайтадан жазасын өтеп шығады жәннатқа барып кіреді ол иманы болған үшін да Аллаһ тағала енді біреуді жәннатқа кіргізсе рахметімен кіргізді біздің құлшылығымыздың арқасында негізі бәрі кіре алмаймыз жәннатқа жетпейді салыстыратын болса егер осынша намаз оқыдым осынша ораза ұстадым демек те алланың нығметін егер таразының басына бір қойып бір жағына екінші жағына біздің құлшылығымызды қойса жетпей қалады біздің құлшылығымыз сол үшін аллах тағала намаз оқы деді ораза ұста деді зекет бер деді бай болсаң шамаң келсе қажылыққа бар деді осыларды біз істедік сол үшін аллах тағала рахметменен бұйрығын істегеніміз үшін жәннатқа кіргізеді сауабымыздың көптігінен емес рахметінен кіреміз ал енді бір адам дозаққа кіріп жатса алланың әділдігімен кіргізеді аллах тағала оны оған зұлымдық қылмайды ешкімге істемеген күнәсін мойнына жібермейді оның аллах тағала зұлымдық қылмайды таразға тартады оның жақсылығын да сауап күнәсін барлығын ешкімді аллах тағала зұлымдық қылып дозаққа кіргізбейді аллах тағала дозаққа кіргізсе әділдігімен кіргізеді енді біреу сұрауы мүмкін сіздерден енді алла тағала әділ деп жатсың ғой дейді да сені мұсылман қылып алла тағала жазған екен тағдырыңа сен жәннатқа кіреді екенсің ал ана біреу мысалы кәпір дейді да оның тағдырын алла тағала өзі кәпір қылып жазып алып және оны дозақпен азаптаса ол қай жерде бұл жерде әділдік деп сұрауы мүмкін сізден дұрыс па ондай сұрақ болады ғой неге оның да тағдырына сразу мұсылман қылып жазып бірден жәннатқа бірден кіргізген жоқ оны деп айтуы мүмкін оның жауабы қалай болады оның жауабы сізге біреу сұраса қай кезден бастап мұсылмансың десем деп айтасыз әлімсақтан деп айтасыз ғой әлімсақ деген ол не бүкіл адам атадан бастап бүкіл адамзаттың рухы жаралған кез дұрыс па аллах та бүкіл рухын жаратты да сол жерден барлығынан уәде алды дұрыс па барлығы уәде берді мен мұсылман боламын иман келтіремін саған иә жаратушым деп бүкіл адам әлімсақта уәде берген аллаға сол үшін біз айтамыз әлімсақтан бер деп айтамыз ал енді бірақ аллах та білді қай адамдардың пайғамбарларға сенбестен қарсы шығып кәпір болатындығын білді да мысалы мұхаммед пайғамбар не істеп бермеді оларға не істейін деді сен мұсылман болуың үшін деді олар айтты біреу кесіреткен тастады иә дәу кесіреткен тастады дуб дейді арабтар мына кесіретке иман келтірмейінше мен иман келтірмеймін деді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам не істеді оның бисмилла деп басын сипаған еді кесіреткенің кесіретке адамша сөйледі ля иллаха илляллах мұхаммад расула деп айтты алла жалғыз мұхаммед оның елшісі деп айтты кесіретке сөйледі ана адамдар не деп кетті мына мұхаммед сиқыршы екен деді кесіреткен сөйлетіп жіберді деді неткен сиқыршы мынау деді мен сиқыршы емеспін мен пайғамбармын деп тұрса жоқ сен сиқыршысың деп кетті сенбеді одан кейін егер сен шын пайғамбар болсаң мына айды бөліп бер деді дұрыс па екі саусағымен не істеді пайғамбар салам алланың атымен бисмилля деді да айды бөліп жіберді ай екі жаққа кетті екіге бөлінді да таудың екі жағында тұрды ойбай мына мұхаммед сиқыршы сондай көзімізді байлап қойды деді сол нәрселерді көріп тұрса да сенбеді олар біз оның бірде бір шұқын тек құран кәрімді бізге жетпеген құран кәрім болды пайғамбардың сөздері ғана болды көзбен ешнәрсе көрген жоқпыз ғой біз дұрыс па тек сол нәрсені көріп тұрмыз біз көз алдымызда кесіреткенін сөйлетіп отқан жоқ бір мұғжизасында пайғамбарымыз не істеді талды шақырды келді тал тамырымен қопарылып келді келді да адамша сөйлеп кәлима айтты ол да аналар қорқып кетті адамдар болды сендік саған тал орнына баршыншы қайтадан деді талды қайтадан бұйырды тал қайтадан жүріп барды да кәдімгі фантастика кинодағыдай болды тамырымен кіріп отырды ана мұхаммед керемет сиқыршы екен талды жүргізіп келіп сөйлеткізді иман келтірткізді деп ше сенбеді ғой аллах тағала көрдіңіз бе білді олардың сенбейтіндігін дейді да иман келтіріп мұсылман болмайтындығын білді сөйтіп оның тағдырына кәпір деп жазды тозақ қылды дейді да көрдіңіз ба не нәрсе істемеді олар мұсылман болу үшін бәрі болмады ғой өзінің көкесін атасын не істей алмады дінге шақыра алмады
Kaança orundu, vaaz aytı. Jok, men atalarımın dininde kalam dedi. Abdülmuttalib ağasın bilesiz mi? Sonda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne kıldı? Onda Müslüman bolmagan eken ne kıptır? Peygamberdi körüp tur, ol kafir bolup tur, o dozakı bolup turgandan keyin eñ jeñili bolsunşı dozakta azaptın dep suratta oğan. Allah Taala kabul etti, oğan eñ jeñilin jazdı. Dozaktın eñ jeñil azabı dedi. Se Peygamberdi korgap jürdi, jaqsı kördi Peygamberimizdi, biraq dinin kabuldangan joq da. Al endi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem qaytıs bolgandan keyin Abu Bakır Siddiqti ne istedi? Halife etti de. Öte ağır oldu o kezde Omar iki kılıçını sıvırıp alıp tırıp kim Muhammed öldü dese basın çabam dedi. Muhammed ölgen yok dedi. O Musa Peygamber sekildi jaratuşusumen sölesip kelüge ketti dedi. Musa Peygamber sekildi ketken edi o. 40 gün ekin gelgen edi o. Tauğa çıkıp ketken edi o. Oso kelim degençe ne kıldı? Inisi Peygamber tasap ketken nemese karap türüne halkka adas ketpesin dedi. Ol kelim degençe ne istedi? Halk adasıp kelgördü dedi. 40 günde qaytıp kelem degençe halk adasıp buzağa tabınıp ketti. Sol kezde kelip ne istedi? Özünün inisin jağasını aldı. Sakalından ıstadı. Ey sen aytpaysın da halkı. Bul dürüs emes dep aytpadın mı? Nege buzağa tabındırıp jiberdin dedi. Sen ne üçin men Peygamberi Kudaydan sırap alıp kaldırdın ordıma dep. Sonda inisi ne dep aytti? Men bulardan ekige bölünüp ketuvinen korktum dedi. Jartısı buzağa tabınıp, jartısı Müslüman bolup, bükül Peygamber İslam dinine çakırgan, başka dindir yok. Bükül Peygamber bir Allah'a çakırgan, İslam dinine çakırgan. Bär Müslüman, Peygamber'e ergendirdin bär. Ekige bölünüp ketuvinen korktum dedi. Siz kelseniz qaytan 100% bir bolup tursa, siz qaytarıp alasılarınız sol dürüsrak qoy dedi de. Sosun fitne degen nerse sol qoy, bülük degen nerse. Bülük Al fitnetu ashadu minel qatl dedi qo adam öldürgenden de jaman dedi. Bülük çıqqan kez ne boladı? Bükül adam zatqa zardabı tiyetti, bir adamqa gana emes. Ekige halk bölünüp ketpesin dep aytqan basında. Bärligin buzaw altından buzaw istep berdi anam müsündi. Jel kiygen kezde arka jağından kirip awuz jağından dawıs bolup çıqatın edi jaña buzawdın. Olar son mine Quday söylep atır dedi. Soğan tabınıp ketken edi. Süytip Musa Peygamber kelip qaytdan bärin ne qıp aldı? Bäri boldı qaytdıq. Ana buzawğa tabınbay buzawdı laqtırıp jibet tawdan. Altından. Aşılan. Süytip tövbe etik dedi. Alladan kesirim sırağan edi. Olardın tövbesi ne boldı? Bir-birin öldürü dedi. Öte qiyin tövbe geldi olarga. Bir-birin öldürü kerek dedi. Allah Taala süytip aytdı oğan. Olardın tövbesi kesirilüwi. Yani buzawğa tabınıp ketti qo. Bizdin tövbemiz alhamdulillah da. Allah'a şükür. Biz tövbe etimiz kalay bolat. Günan toladamız. İsteken günamızga ökinemiz. Onu qaytalamauğa wade beremiz. Allah'tan jalbarınıp suraymız. Onu on nersen keşiruinde. Bizdiki jeñilde tövbe etimiz. Olar tövbe etuw ne boldı? Bir-birin öldürsin dedi. Endi bir-birin kalay öldüredi olar. Tuusqandarı var, nesi var? Öldürgende өлгенде екеу де күнәс кешіледі сол кезде деді. Тәубесі қабыл болады деді. Сол кезде Аллах Таала не істеді? Барлық сай жерге жиналды. Аллах Таала бір соқыр тұманды жіберді. Бір-бірін көрмейтін. Кімді кім ұстайды, өлтіреді. Солай болды да. Мұса пайғамбардың ерушілерінің тәубесі сол болды. Бір-бірін өлтіріп, атты өлтіріп, кім-кімді өлтіріп атқанын білмейді. Musa Peygamber kolun jayıp Kudaydan keşirim sırap attı. Kaldır meni ümmetimdi kaldırsı dep de bär bir-birin qırıp jibereyin dep turğan jerde. Bir waqtta Allah Taala keşirdi de boldı de. Toqtatsın dedi. Qarası jartısından köbi qırılıp qalgan da xalqın. Sitti de olardın bärin keşirdim dedi. Ölgende tir qalgandar da tövbesi qabul boldı dedi. Öte qiyin boldı tövbesin qabul etuw. Bizge alhamdulillah bizge jeñillik köp qoy. Al endi biz biletin 5 farz, birincisi iman, ya? İman keltiru. Ekincisi 5 vaqt namaz. Peygamberimizin köz qarashığı bizge qaldırğan amanatı. Odan keyin Ramazan ayında orazamız. Eger bay bolsaq zeketimiz, şamamız kelip jatsa qajılığımız. Osı 5 nerse bizge farz bolıp qaldı. Biraq osı 5 farzdıñ İçindegi her qaysı öz erekşelikleri var.
Namaz kılsılık mısalı yer betinde parız boğan jok. 7 kabat aspanın joğarısına köterip parız boldı. Oraza kılsılığı Ramazan ayı kele jatır. Oraza kılsılığı kalay? Allah tıla oraza ol men üşin dedi. Başka eşkana kılsılıkta Allah tıla men üşin degen jok. Namaz oksan demek özün üşin okatsın degen söz. Aldığından şıgattı. Zekat berdin ba? Özün üşin berip atsın sadaka zekatlerinde. Aldığından şıgattı. Kajlıkka bardın ba? Özün üşin bardın. Aldığından şıgattı. Al oraza Allah üşin endi. Allah tıla oraza men üşin onun savabını özüm berem dedi. Sol üşin peşçiler ne istey almaydı? Orasan savabın jazılmaydı. Olar oraza stat deyip kana jazadı. Ramazan ayının parz orazasın stat deyip kana jazadı. Pälenşe oraza stadı mınanca savabda jazılmaydı. Sebebi Allah tıla onun savabın özüm berem degen. Orazanı. Sol üşin mına Ramazan ayı jakındap kaldı koy. Oğan bizdin dayındığımız bolu kerek. Bizdin babalarımız mınanday nerseleri bizge jetip keldi koy. Ораза кезде мысалы, онда қатыстанды ғой оразаны мысалы. Сілекейін жұтпай ораза ұстаған дейсіздер ме? Сілекейін жұтпай ораза ұстаған. Жаңа әкешім айтқан еді, жәкеміз кезінде сондай нәрсе болған еді деп та. Сілекейін жұтпайтын еді деді. Сосын не үшін дедім де, не үшін ол? Сонда сөйтсек, мына бұрынғы сафар намазын оқу үшін мысалы 90 километр ғой. O 3 günlük yol ekende. 90 kilometre 3 günlük yol. Endi ana aul auldun arası öte uzak. Elimde adamını barıp sırap kelim degençe ol bir hafta jürüp barıp onu sırap silekey jutsa bola ma bolmay ma oraza kezde dep o qaytıp kelgençe jäne bir hafta orazanın jarısı bitip qalat da. Sütü odan görü jutpay qoyganımız dürüs qoy endi jutu berip jutpa berip dep turğansa dep ta. Жұтпай ақстаған екен де оразан. Бірақ тұсауған екен қиын болатын еді дейді де жаңа. Шүберекті суға малып алып жаңа маңдайына тағып қойып жататын еді дейді де. Денесі қызып кететін дейді. Енді су жұтпаған екен енді қыз қорқақ қой демесін бар. Денесі қысатын еді дейді жаңа. Қиналып бірақ сол 30 күн оразасын ұстайтын еді дейді де. Сілекейін жұтпай мысалы. Ол деген не деген ықыласта ол? Ой сәл күн ысып кетсе жаңағы ашассам бола ма деп звондайтындар көп те жаңағы. Не болды? Сәл қиын болып кетсе болды жау қиналып тұрмын кішкене дейді қара егер денсаулығыңа зиян тиетіндей болса ашасың денсаулығыңа зиян тимейтін болса ұстасай сен оны әшейін ашын бір күн ашып жіберсе не болады оразаны ол 60 күн ұстап береді иә білесіздер ғой әшейін ашын ешқандай себепсіз аша салып мысалы да парыз оразаны нәпіл оразаны айтқан жоқпын парыз оразаны нәпіл оразаны ашып жіберсеңіз оны қайтып бір күнге бір күн ұстап бере бересіз оның несі жоқ Ramazan ayının parız orazası. Hiçbir sebepsiz aşı saldı bir adam. Oturdu da koş deyip. O da 60 gün ıstap versin deyip de oğan. Al bırak 60 gün ıstap verse de sol bir gün üçün. Ramazan'dan keyin koy. Bırak son savabına jetpey deyken. Bir günün. O tek cazasını ötet de ol adam. Doğru sol bir gündeki savabı bari alamay deyken. Sebep Allah tıla özü sol Ramazan belgeli uaqtı koyan. Osu uaqtı ıstada de buyurgan uaqtı da. Ол уақытта ұстаған Алла Тағаланың тікелей әмірі болып тұр ғой ұстауымыз. Басқа кездегі нәпіл деген өз қалауымен істеп жатқан нәрселеріміз. Алла Тағалаға жақындау үшін, сауап алу үшін істеп жатқан дүйсенбі, бейсенбі оразаларымыз нәпіл ораза мысалы айдың басында, ортасында, соңында істеп жатқанымыз нәпіл оразалар. Ал бірақ Рамазан айының оразасы бөлек те ол. Ол Алланың тікелей бұйрығы ол. Бес уақыт парыз сегіз, намаз секілді. Сол үшін Алла Тағала үшін жасалатын тікелей Жалғыз құлшылық ол ораза, Рамазан айының оразасы. Қалған құлшылықтың бәрі өзі үшін деді Аллаһ Тағала. Адам қалған құлшылық не құлшылық істеп атамыз, бәрі өзіміз үшін. Алдымыздан шығады, сауабын аламыз. Аллаһ Тағала бірақ құлшылықты мойындады, ол мен үшін, оның сауабын өзім беремін дегені, ол Рамазан айының оразасы. Ол жасырын құлшылық та ол. Сол үшін айтып қалмыз ғой жаңа. Садақаны жасырын беруіміз, иә? Ол қанша жасырын болады ол нәрселеріміз, жақсылықтарымыз. Сонша сауап көп болады. Ораза ол жасырын. Білмейді ешкім ораза екен. Жаңа бір кісі бүгін звондайды. Дәке мен бүгін бір ораза ұстаған едім дейді. Бірақ бір туысқанымыз Құдай тамақ істеп жатыр. Соған пешенбілікке шақырды. Не істейін дейді.
Энди көрсөңүз барып Куран багыштап гана кетсеңиз, эч ким ренжимей эмес, деген тамак жемейт ана жерде деп атын да. Эгер ренжийтин болсо туусканыңыз, эй, мен тоо дастархан жайып атын, неге жемей жатсың деп ренжийтин болсо, онда аш бол оразан деп. Онда аш бол, нафил ораза кой. Парз эмес. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям нафил ораза ұстаған кезінде үйіне қонақ келсе, ашатын еді аузын оразасын. Нафил оразаларды. Парз эмес. Біз парызда ешкім қонаққа бармайды ғой бізде ораза кезде. Нафил оразасын аузы ашатын еді пайғамбар саллам. Енді пайғамбардан артық емес шығарсың енді деді пайғамбар ашқан аузын. Ренжитін болса аш ол оразаңды деді. Ренжімей ме ешкім? Құран бағыштап кетсең болмайды, түсінеді ме? Оны ашпай ақ қой. Ақыр себебі Құран кәрімде келді. İyi amaldarında kurdumga jibermeñdir degen. Bir iyi amaldı bastadın ba, onu soñuna deñ jetkiz dep atır da Allah tıla. Bastap buz jiberme deydi. Endi onday nafil orazanı ıstamay jatıp mindet emes edi, ıstap bar orta belinen buz jiberdik ba, onu kayt ıstap berip bizge mindet bolıp qaladı endi. Bir gün qarız bolıp qalamız. Sebep jan ayatqa sebepti. Bastadın ba, bitir dep atır Allah tıla. Jaqsılıqta. Endi bir ğalım kisip etken Египетте оксы не істейді? Бай кісі болады, әрі ғалым болады, оксы әр аптаның бір күнінде дастархан жаяды екен де. Кедейлердің бәрі келіп, оксы дастарханы сонда керемет дейді жаңағы. Араның балына дейін болады дейді. Арабтарда қат жақсы көреді араның балында. Біз жақын заказ беріп алдырып отырады. Жаңа таулы жерлердің сендер жақ мықты ғой деп, Сахара ғой енді оларда. Сендер жақ мықты болады деп жаңа. Сонда тек байлар жейтін балдың сон кісінің дастарханынан жейді екен де кедейлер өмір жеп көрмеген нәрселерді. Оксы жаңа өмірінің соңына дейін солай жасап өтірді де. Әр апта бір күні дастархан жаяды жаңа кедейлерге. Сөйтіп жаңа бір күні байлығы бітті дейді. Шәкірттер айтады дейді жаңа ұстазына. Ұстаз енді сіз алдын бай едіңіз, дастархан жаятын едіңіз, енді сіздің байлығыңыз бітті. Енді тоқтатсаңызшы осы нәрсеңізді дейді де. Оксы не деп айтты сол кезде? Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисін келтіреді де. Аз болса да Әр дайым жасалып отқан амалды Аллах тала жақсы көреді дейді. Аз ғана құлшылық. Түнде тұрасың, екі рақат намаз оқисың деген секілді ғой. Бірақ күніге істейсің де оны. Тағаш намазына бір күн тұрып 20 рақат оқып тастап, одан кейін шаршап мүлде оқымай қойғаннан гөрі күніге тұрасың, екі рақат намаз оқисың. Қай жатып ұйықтайсың. Күніге тұрасың бірақ. Өміріңнің соңына дейін сол күніге тұрып өттіңіз екі рақаттан да мысалы. Соны айтып отыр. Аз болса да Әр дайым жасалып отқан игі амал Алланың алдында ең жақсы көрілген амалдардан дейді. Мен мына игі амалды бастадым ғой дейді. Аптасына бір күн дастархан жайып өт дейді. Мен осымен кетемін дейді. Ол кісі соңында қарыз алып болсын істеп келесі аптаға дейін сол қарызын құтылып жұмыс істеп қайтадан ақшасы жетпей қалады, қайтадан қарыз алып дастархан жайып, әйтеуір бірақ сол нәрсесін істеп өтті дейді өмірінің соңына дейін. Ықылас сол нәрсеге қойды. Кім бір нәрсеге ықылас қояды? Мысалы, мынандай хадис келді. Көп намаз оқитын адам, намазы көп оқитындардың есігінен шақырылады қияметте деді жәннаттың. Көп ораза ұстаған адам, ораза ұстаушылардың есігінен шақырылады деді. Көп садақа берген адам, садақа бергендердің көп садақа берушілердің есігінен шақырылады деді. Арна есіктер бар екен да, кім қай бір амалға ықылас қойып көбірек істеді, Соны есігіне арнайы шақырылады екен да. Сөйтіп айтып кетті пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Сол кезде Абубәкір Сыдық сұрайды Алланың елшісі. Бүкіл есіктен бірден шақырылатын адам бола ма деді да. Жәннаттың бүкіл есігінен. Сегіз жәннаттың есігі болса, барлығынан бірден кел маған деп шақырылатын адам бола ма деді. Иә болады деді. Мен солардан болуды қалаймын деді. Сен солардансың деді да. Абубәкірге солай. Сол жанында біреулер бізді солардан болуды қалайық деген еді. Абубәкір осы кетті деді. Абубәкір бірінші сұрады ғой. Енді пайғамбар саллам көбінесе осы нәрселер келеді. Бір күні мешітке кірген еді, үш адам намаз оқып жатқанын көрді. Оның біреуі Абу Хурайра сахаба еді. Ең хадисті пайғамбардың сөзін көп жеткізген сахаба сол кісі. Анасам үшеуіне риза болады да пайғамбарымыз. Үшеуін шақырып алады да, үшеу ақ екен намаз оқып жаңағы құлшылық қылып жатқан мешітте. Қалағандарыңды сұраңдар, Алладан мен әмин деп айтайын дейді. Ол қабыл болады деген сөз, пайғамбар әмин деп айтамын дейді. Ана екеуі байлық сұрайды, жаңағы мансап сұрайды дейді, жаңағы әмин деп айтты екеуіне. Ана Абу Хурайраға сұра не қалайсың деген, Алланың елшісі деді. Мен сізден көп сөздерді, хадистеріңізді естеймін, бірақ ұмытып қала беремін деді.
Мен соларды ұмытпайтын болайыншы деді. Ол соны сұрады да. Пайғамбарым әмин деді. Сол күннен бастап ол сахаба ұмытпайтын болды. Ол іштеген жазып қойған емес ол кісі. Пайғамбарға не істейді? Бол жатталып қалады. Пайғамбар дұға қылды ғой оған. Сол кезде екі адам бірінші сұраған дұға қылғандар Алланың елшісі бізге де сол нәрсе болсыншы деген сендерден Абу Хурайра осып кетті деді да. Ол дұғаны жасауда. Бірінші сол қылды ғой. Сол Абу Хурайра не істеді? Ең көп хадисті біздер жеткізіп кеткен адам. Ең көп жеткізген. Ол кісі бір сахабаны мойындаған, жалғыз сахаба Амр бин Астың баласы Абдулла еді. Ол жазатын мен жазбайтынмын деді. Бірақ ол кісінің жеткізген хадистері мына кісінің секілді көп емес те бәрібір. Бірақ бұл кісі сөзіне қарасаң, анау менен асып кетті, ол жазатын еді пайғамбардың сөзін. Мен жазған емеспін деді. Не үшін ол кісі бұл секілді көп жеткізе алмады десе, ол кісінің шәкірттері әлсіз болды дейді да. Мына кісінің шәкірттері мықты болды дейді. Азан айтасыз. Намаз оқыпты.